хой келіншек, супер келіншек. Әй хой келіншек, супер келіншек. Әй хой келіншек, супер келіншек. Әй хой келіншек, супер келіншек. Ай, не істеп отырсың? Апа, өткізе алмай отыр. Ой, әкелші маған бір көздерін көрмей ма, не пәле? Білмеймін ол. Инені сабақтай алмайсың, жап-жас болып, әкел. Маған тесігі күшкі өте, апа. Енді көрейік те бізді. Ұстасайшы енді. Қайағын ұстайым, апа. Аны бүйтесіңші. Кән, апа. Кірді, апа. Болды. Болды, әкеңіз. Ой, рахмет, апа. Әй, келіні жақсы үйдің керегесі алтын дейді. Сендер тату болыңдар. Мынау, абысын тату болса ас көп, ағайын тату болса ат көп дейді. Иә, жақсы үйдің келіндері келін, жаман үйдің келіндері келсап дейді. Сондықтан сендер тату болып, бір жүріңдер жаным. Апа, немене түнде мақал кітапты жастанып жатқансыз ба? Мақалдатпай-ақ, тез айтыңызшы, не айтқыңыз келіп тұр? Әй, тұра тұрсайшы енді. Ой, бір сенің мінезіңдай. Әй, осы үйде 4 әйел. Аха? 4? Қалайсына 4? Сізде 3 келініңіз бар ғой. 4-шісі кім сонда? Әй, мен не әйел емеспін бе? Ой, бір сенде. Ой, кешіріңіз. Точно. Сен не істеп жатсың? Тігілген жерді тігіп, мына шетін тіксейші асты әр жағын. Енді қызыл жіп болғасын, қызыл жерін тігіп жатыр қапа? 4 құбыламыз тең, шүкір. Сәуле батыстан, сен оңтүстіктен, сен солтүстіктен, мен шығыстан. Аллаға шүкір. Вау, сонда біз компаспыз ба? Тоқташы. Осы қазір не айтайын деп отқаным тағы да ұмытып қалам. Әр елдің салты басқа, иті қарағасқа дейді. Апа, мақалдатпай-ақ айта беріңізші, туу. Ай, не болды саған, не болды? Ай, осы сенің мінезің ақ мен шаршаттау. Сенің мінезіңде өзіңнің ауылың сияқты ыстық тек бірден қайнап шыға келесің. Амына Данелі солтүстіктікі сұп-суық бетінде қан жүгірмейді ғой, ой алла, тіпті безеріп тұрады ғой. Анау Сәуленің мінез бұл батыстан. Бірде суық, бірде жылы, бірде күл, бірде шөл білмейм әйтеуір. Мені қараңдар, мен шығыстан. Менің мінезім мамыражай, күн шығады, уақытында батады. Сондай өзі маған бір керемет жерде туылғам ғой. Адамдардың бәрі жайлы, бетеп шырайын шығарып тұрады. Келген жерлеріңнен емес, осы үйдің ауа-райына үйрену керек қой. Үшеуің 3 бөлек емес, бір үйдің қызындай болып, біріңді әпке, біріңді сіңілім деп сыйлаңдар. Не? Апа, осыны айтуға болып отырмыз ба бағанан бері? Осы сөзді есту үшін? WhatsApp-қа жаз жібере салмайсыз ба? Қаным қарайды, нервім ойнап отыршы. Құралай-ай. Сөзді бөле бердің ғой бағанадан бері. Әй, мен мәңгі жүре беретін адам емеспін ғой. Осы үй, осы дүния бәрі сендерге қалады. Әй, айналайындар-ау. Енді осы әулеттің берекесін қайсың ұстап қаласыңдар? Маған сол уайым. Ойбай, апа, уайымдамаңыз, о несін уайымдайсыз? Әрине мен ұстап қалам. Менен басқа кім ұстап қалады енді? Дұрыс па Данелі? Иә, мына 2 келін маған бағынады. Уайымдамаңыз о жағын, апа. Енді өзіңіз білесіз ғой, оңтүстік деген ол Африкада да оңтүстік деген ғой. Әне бір әңгіме бар еді ғой. Шымкент, Африка Шымкент деген. Соны айтып отырсың ба? Сол ғой, апа. Ой, сен де өзіңнің ауылыңды мақтай бересің. Әй, сен үлкенсің. Бірақ береке үлкенге, кішіге қарамайды. Ол адамның жүрегіне, ниетіне қарайды. Сондықтан берекелерің көп болсын.
Мен қазір атадан балаға келе жатқан бір жәдігерді табыстаймын. Жәдігер дейсіз ба, апа? Иә. Ойбай, бәсе, апа, сіз негіз бар ғой, әшейінен әңгімеге жинамайсыз ғой бізді. Ойлап қоям, енді апам бір дұрыс әңгіме айту керек деп бағанан бері сезіп отырғанбыз сізді, апа. Дұрыс, әрине дұрыс. Маған табыстай салыңыз. Оны несін уайымдап отырсыз тағы да? Маған табыссаңыз, мен ақстап отырамын сол жәдігерді. Дұрыс па? Тұра тұрыңыз, абысын. Так нечестно. Мен әлі түсініп тұрған жоқпын. Амый. Енді айналайын-ау, сен деген Данеля. Сен жәдігерді ұстамақты көріп бар ғой қолыңа. Өзіңіз ана қолыңдағы телефоныңды құлатып алып бетін өмір сындырып жүресің ғой. Шашасыңдар сендер ондай жәдігерді. Бостан босқа әулеттің берекесін құртасыңдар. Онда мен ақстап жүре берейін. Абысын, жәдігер деген не ол вообще? Жәдігер деген ол андай... апа, андай... Енді... Завещание. Завещание ма? Завещание дейсің ба? Завещание. Завещание, иә. Мынандай, жаз кететін ба? Завещание. Иә, апа? Иә. Сонда соны сіз алайын деп тұрсыз ба? Мені мағанда кім алады енді? Қызықсыңдар? Жаным, апа, менің. Сіз негіз бар ғой, тура өзімнен аумай қалғансыз ғой. Жоқ. Сіз менен емес, мен сізден аумай қалғам ғой, апа. Ал, кәне, беріңіз жәдігерді. Ал сен осы бір сәтке куә боласың, кейін Сәулеге айтып бермақ ма, қалай болған? Беріңіз, не ол? Ақша ма? Тұра тұр, сендер мені алдамаңдар. Мен бостан босқа бере салмаймын оны. Мен конкурс жариялаймын. Конкурста қайсысың бірінші бас жүлдені аласыңдар, соған берем. Апа, осы зачем конкурс, а? Зачем конкурс? Енді сіз мені онсыз да білесіз ғой, мен енді осы үйдің үлкен келінімін, онсыз шымкенттіктер кілең алда жүреді ғой, жеңіске жетеді, араға адам салсақ та өзіміз аламыз ғой. Бере салыңызшы, апа, не ол? Ақша ма? Ақшалай ма, қалай өзі? Айтпаймын, конкурс. Қойыңызшы, апа. Дұрыс айтасыз, зачем конкурс вообще? Мен конкурстан жеңіп көрмегем да просто. Наверное, опять проиграю. Айтпақшы, апа, жаңа беретін жәдігеріңіз не зат өзі? Анандай, ақша ма, не болмаса, былай, түрі қандай айтыңызшы? Болмаса басқа әрпін айтыңызшы? Басқа әрпі А. Түсінікті болды ғой. Түсінікті. Болды, онда конкурстарыңыздың шартын айтыңыз, біз дайындала берейік. Алға, неғып отырмыз? Конкурстың шарттары мынандай. Осы үйдің ішінде қай келін қалай жүреді, қалай тамақ істейді, қалай үй жинайды. Жалпы мен соның бәрін қарап жүрем, кім жеңіске жетеді, мен соған берем. Ана Сәуле дүкеннен келгесін, Сәулеге де айтыңдар осыны. Тамақ жасау обязательно ма сонда? Басқа өнерлерін көрсетші болмай ма? Тамақ жағы трудновато болып тұр ғой маған. Данеля, трудновато ештеңе істе жоқ, дұрыс па, апа? Күнде істеп жүрген тірлігіміз ғой. Иә, міне апа, қараңызшы, мына жерін білдірмей тігіп қойдым да, сол мына тур беті, қараңызшы, мына жері жыртылып кеткен екен, гүл қылып қойдым. Қараңызшы, тура бір өзінікі сияқты, иә? Қане? Міне, қарасаңызшы. Бір сыдырғы тура бір әшейін бір немен сызып қойған сияқты. Ал, осыны бір деп қойыңыз, апа. Честно, мен дайындала берейін. Честно, еще как честно. Апа, мынаны ұстай тұрыңыз. Қазір келем. Өткізіп қоясаңызшы. Қазір келем мен. Онда мен де бара берейін. Ой Алла, осы үшеуінің мінезі үш түрлі-ау. Қасиеттері де, қабілеттері де. Біреуінде бар нәрсе, біреуінде жоқ. Анада бар нәрсе, мынада жоқ. Тіпті үшеуін біріктіріп, бір келін жасаса, әй бір мощный келін болатын еді. Қап, Деді? Ақшам екен, енді деп, адан басталады деп, аузын толтырып айтқан екен, ақша шығар. Ақша. Не болса да ақша. Қанша ақша екен, Енді 7 атасынан қалған байлық болса, көп ақша шығар. Қанша екен, $100,000 бар шығар. Қалайда $100,000 ұтып алып,
ең болмағанда 2 бөлмелі пәтер алып қоюым керек. Содан кейін артылса машина алам, артылса бір тон алам. Енді артылып жатса, алтын жүзік алуым керек. Гауһар тас көздері бар, алтын жүзіктер бар ғой. Как раз саусақтарым бос. Мен бешара өмір бақи бос болып өтем ба? Тағып алам. Мына жеріне біреуін тағам, мына жеріне 2, үшеуіне бірдей тақсам ұят болып кетем екен, Қош осы. Жұрттар бетеп қатарынан аяғына дейін тағып алатын маған ғой қазір. Мен қолыма тағам ғой. Ода тұрған не бар екен? Қалайда ұтып алым керек, мен бар ғой. Деді ақша. Қалай ұтуым керек. Алға. Ақша. Не істесем де апаға жақпаймын ше. Не істейм, Не істейм болады? Жап, не келеді өзі менің қолымнан? Ән айтып берсем екен. Так, ән. Анекдот айтып берейін ба? Апа, бір күні бар ғой, бір апа 7-ші этаждан құлап келе жатыр. Үйде газды өшіруді ұмыт кеттім деп айтады еді. Ең болмаса барып аяғын ұқылап берейінші. Тыңдашы, мына жерде бар ғой, апам завещание қалдырайын деп жатыр да. Завещание деймін. Үшеуінің біреуіне қалдырам деп жатыр еще. Мен қалайда ұту керекпін ғой, білесің ғой. Басы әрпі адам басталады дейді. Ақша? Қоя берші, не болса да, главный завещание ғой. Главный бұл жерде мен жеңу керекпін. Маған бір совет айтшы. Мен не істесем болады? Апама қалай ұнасам болады, айтшы. Шығыс бейін? Все. Жарайды, рахмет. Давай. Шығыс бейін. Интернеттен көріп алайын. Ойбай, апа, ол ма? Біздің Димаш бар ғой? Кім? Димаш, ше? Мына сварщик Димаш па? Жоқ, апа, Димаш Құдайбергеновті айтам. Әнші ше, әнші бар. Сол Димашқа мына қытайлар бар емес па? Қызымызды береміз деп, құда боламыз деп таласып отыр. Алмады Димашқа, керегі жоқ. Ойбай, апа. Бір тұтам Қытайдың қызын не қылады, бойын кіп-кішкен тайған. Джеки Чанның өзі құдалыққа келем деп отыр дейді. Кім? Джеки Чан деймін, Джеки Чан. Ол кім тағы? Ойбай, апа, әртіс қой, танымайсыз ба? Бізде ондай әртіс бар ма? Қойыңызшы. Апа, оны қойы беріңіз. Соны естіген орыстар бар емес па? Ресей. Ресей деген жоқ, қызымызды біз береміз деп шуласып отыр дейді ғой. Қарасаңызшы енді. Бір қазаққа 2 алып ел таласып отқан жоқ па? Құдайға шүкір. Қандай мықтымыз, өнеріміз тұнып тұрған жоқ па, Қараңызшы, апа. Димашаны айналайын. Құдай жар болсын Димашқа. Димаш келетір ме? Кім? Ойбай, мынау кім тағы? Мынау кім деймін? Сапыралла, Данеля ма? Мынау дейін сау ма мұнаның? Ойбай, Павлин десе Павлин екен мынау бар ғой. Осын жұмысы жоқ па, ері кетті жүреді, бірдеңелер ұстап. Енді апа көрдіңіз бе, өнеріңді көрсет дегеннен кейін өнерін көрсетіп атқан ғой? Браво, Данеля, браво! Күшті! Осылар түр-түрін шығарасыңдар әйсіңдер. Апа, көрдіңіз бе? Енді осындай шалапайларға біздің әулеттің керемет жәдігерін қайт тапсырасыз, айтыңызшы. Бұлар деген әулеттің берекесін қашырады ғой. Берекесін, бәр осы байлығын бәрі құртады бұлар отырып. Кім құралай? Сен асықпасаш, әлі жас қой. Үйленеді. Ешкім аяғы аспаннан салбырап түскен жоқ қой. Сен де бірден, мен де бірден. Сен менің жас кезімді білмейсің. Мен талай картопты жарған. Білмеймін, апа, сонда да осындай шалапайларға бар ғой. Берудің қажет жоқ деп ойлаймын. Одан да мына біз сияқты осы тікелей айта берейінші, апа. Біз сияқты демей-ақ, мына мен сияқты, мен секілді ақылы толысқан келініңізге бере салсаңызшы жәдігерді. Сәл уақыт берейік та, конкурстың басталған
Міне ғана ғой. Сен басталмай жатып не? Аяқтап жауып тастамақшысың ба? Ту, құрсын. Жарайды, апа. Онда құлағыма сыбырлап айтыңызшы. Қанша? Не қанша? Әлгі жәдігеріңізді айтам, қанша? Біреу. Біреу? Е. Мейлі, апа, ол да аз емес негіз біреудің өзі де. Жақсы ғой. Мен неғып отырмын, апа? Не істеп Ойбай, отырсың? мен ана ас бөлмеге барып сізге бір жақсы бір тіске жұмсақ болып бәліш пісірейін. Одан кейін бірде палау жасайын. Палаудан кейін тортпен шай ішейік жақсылап. Сосын шай ішіп алғаннан кейін мен сізге жақсылап массаж жасап берейін, апа. Тамаққа тойдырып алып адамның денесін уқалап. Сосын не ғой, апа? Жарайды. Негізі жеңіс өзімнің қолымда деп ойлаймын. Иә, бар. Пісің қарай көшін. Больш кетшенді. Ал ана екеуі өстіп өнерін көрсетіп, билеп анекдот айтып жүре берсін сізге, апа. Ой, Алла. Пісің қарай көрей. Ой, Данель-ай. Павлин десе Павлин екесің бар ғой. Биді өлтіреп жібердің ғой. Рас па? Ят болып қалған жоқ па? Шот апама ұнамаған сияқты ма, білмеймін ше. Аусайдыр. Ой, позор болдық ау, позор болдық. Сенікі нау. Қандай еді? Дейтін бең? Дедің ба, не істедің? Былай жасадым. Былай жасадым деп көрсетіп қояды, ұялмай. Ят. Позор. Не болды, абысын? Сен не би биледің, а? Не би сенікі? Сен не құдалықта жүрсің ба? Жоқ, арулар сайысында жүрсің ба? Ят емес па? Абысын, шынымен де онша емес болды ма, не? Әлде сіз көре алмай жатсыз ба мені? Точно, көре алмай жатсыз мені. Неңді көре алмаймын сені? Биімді. Онша емес биіңді ма? Апам позор болды, ұят деп жатыр, ұят. Мен қайдан білейін енді? Ержаннан сұрағам ғой енді, апаға не ұнайды деп. Сосын ол маған айтты. Данеля, сен шығыс биін билесең, апама қатты ұнайды. Ол шығыс биін жақсы көреді деді. Жақсы тамашалайды деді. Көреді деді. Содан кейін мен жақсылап тұрып дайындалғам ғой. Қойшы, ятай. Сосын бар ғой, сендерше, сен әсіресе ештеңеден дәмеленбей қойшы, жарай ма? Одан да өзі былай қарасаңдаршы бейт, былай жан-жақтарыңа көрініп тұр ғой, кім екені. Мен ала салайын одан да. Сондықтан дәмеленбей қойыңдаршы. Айтпақшы, сол қанша беретінен хабардарсыңдар ма өзі? Қанша? Бір. Не бір? Миллион. 1 миллион теңге ма? Қош бар, қайда 1 миллион теңге? 1 миллион доллар. 1 миллион теңге деген. Көп бар ғой, әркімде бір бар ғой. Сенде де бар, менде де бар. Менде жоқ қой енді. Сендерде бар шығар деп атқаным ғой. Ал енді 1 миллион доллар өзің ойлашы, 7 атасынан деді ғой. Енді әр атасы миллион теңгеден жинамаған шығар. Доллар. Меніңше миллион доллар. Абысын, мүмкін ақша емес шығар, а? Ақша, апам айтты ғой, деп айтқан кез аузын толтырып тұрып, ақша деп айтқысы келген болып, деп айтты ғой. Адам басталады деді. Деді ма? Деген жоқ, деді. Деді, иә? Абысын, мүмкін алтын шығар? Қойшы, Жоқ, болса алтын шығар мүмкін. Сенің кейде басың істеп кетеді. Дұрыс айтасың. Алтын ғой. 1 килограмм алтын. Өзің ойлашы, 1 килограмм. Бірақ Данеля, сонда да бар ғой, сен дәмеленбей қойшы, жарай ма? Неге? Тоқта. 1 килограмм. 10 килограмм екен, алтын деген, 10 кило деген қандай болады? Ауыр болады. Мен қазір кеттім, сен отыра берші, қазір. Енді до конца турамайсыз ба? Ой, мына бір қасқа ұнырда. Қайдағы бір бәлеге ұрынып жүргенін қараш. Атасының байлығына бола көрмейсің мен істеп жатқанына. Атасының байлығына бола үстемекен адам. Не болды? Сериал көріп отырсыз ба? Қошайын алайын. Енді сен бет қалған нервіңді қоздыратын. Көрмейсің ба? Байлыққа бола көрмейсің ба не істеп жатқанын. Не бір бәле жасап жатыр байғұстар. Тура сен үшеуің сияқты ғой. Апа, қасқа, бет қалай дейсің, мен өлетінде не істеп жатырмын құсын? Маған сол байлық апа керек емес.
сіздің берейін деп жатқан мен конкурсыңызға қатысып жатқан жоқпын, апа. Мен оны алатын болсам, білесіз ғой, мен шашып тастайтынды алаңғасармын ғой. Керек емес, қоя қойыңыз. Енді кімге берейін? Апа, не ғой? Айтшы, кімге берейін, айтшы. Өзіңіз ойлап көріңізші. Құралай абысынды айтам. Әрі ақылды, әрі пысық, әрі сұлу десең, апа, барлық жағынан сол кісі ғой лайықты алуға. Ал біз кішкентай келіндер сол кісіні демеп жүре берейік, сол кісіні сыйлап, үлкенді сыйлап дегендей. Апа, біздің әулетімізге керегі сол байлық, ақша, анау-мынау емес қой. Татуластық, сыйластық қой. Солай ма? Иә, менің ойымша Құралай абысын лайық. Ай, осы кейбірде сенің басың қатты істеп кетеді. Ей, айналайын. Апа, кезінше мен кейбірде басым істемей кетеді. Көбінесе басым істеп жүреді. Апа, не дейді сонымен? Барып Құралай абысыным айта берейін ба? Конкурс бітті, сіз ұттыңыз деп. Тоқта, әлі де ойланайын да мен. Сен келші өзің бері келші. Маңдайыңнан бір иіскейін. Ей, айналайын. Ей, жаным, аман бол. Ей, жаным, келінім ау сол. Не кешіріп жүрей? Осы бір бүкіл елдің жұмысын осы істейтін сияқты бар ғой. Адамдар арпалысып отыр мына жақта. Алло, сен болдың ба, келе жатсың ба? Аманбыз, бәріміз аманбыз. Не ғой? Ой, Құдай, апаң да аман, бәрі аман, есенбіз. Тез кеш бол. Не қыласың? Не қыласың деген несі? Не қыласың деген? Сен не қыласың? Келсі тез үйге. Кел, айтам үстінен кел. Бол тез. Не қыласың деген несі? Араға адам самасам болмайын деп тұр. Апа, мен сізге арнап бір ән айт берсем, позволите? Не қыл дейді? Позывной дей ма? Пользователь дейді өші. Польза. Бола ма? Иә. Сағындың ба сен мені, сағынғандай мен сені жаным, қиялыңмен ұзақ сырласып. Жаным, арманым аңсағаным, жаным, жалыным жан самалым, жаным. Рахмет жаным ау, айналайын, рахмет. Қайтсын енді, бар өнерін көрсетіп жатыр ғой. Апа, мына кішкентай келініңізде бір бар ғой, надел уже бар ғой, кене ұқсап жапсып қоймады ғой. Жан таласып өліп бара жатқан айтам да, апа. Бұған не жоқ дейсіз, құрсын. Кім? Все, болды, рахмет айналайын. Дым даусың жоқ екен, айтпай қойш бұдан кейін ән. Осы әннің түбін түсіріп айтатын болсақ та, үндемей отырмыз ғой мұнда, апа деймін да. Бара берші кім? Болды, боссын. Не то, Маня? Не то деген сөздің өзі не то айналайын. Бұдан кейін ән айтпай қойш, ана даусың нәшер айтатын әншілердің бестігінде жүр ғой. Айналайын, келіндерім тура өзім сияқтай. Қайтсын енді. Бұлай дауыстап дөуреккен, ә? Апа, осы мен ән айтсам дейсің, айтпас, даусың жағымсыз дейсіз ғой? Енді сенің даусың точно жағымсыз ай. Апа, қойыңызшы бәше, шынымен айтып атсыз ба, шынымен жағымсыз ба, тыңдап көріңізші. Ақ бешке өреген сән өзің бізні, ақ юып ақ тәреген сән өзің бізні. Тұра тұр. Апа, тыңдашы. Тұра тұр. Тыңдадым, болды. Тұра тұр. Даусың ризамын айналайын, иә. Қойыңызшы. Шында да сияқты дегенде қорадағы лақ құсап. Сен ана анекдотыңды айтып жүре берші, ана өтпесе де өтірік күле берейік деп. Иә, анекдотыңды айтып жүрші. Айтпай қош әніңді ботамай. Ай, ренжіп қалдым екен, ай. Даусың тәуір, айта бер. Ай, бұл келінім ренжімейді. Шамалдан кейін келіп тұрады, апам мұндай анекдот бар деп. Ренжіме сәуле. Бірақ енді сонда да сен ән айтпай қоша.
өтпейтін анекдоттарыңды айтып жүре бер. Қазір берем апама. Келе жатыр ғой. Апа, Ау, Самат қой телефон соғып отқан, сізбен сөйлесем дейді. жай ма? Сұрасаңызшы, өзі звондап жатыр сізге. Ашейінде звондамайтын Самат. Сөйлессеңші, апа. Алло. Апа, қалайсыз? Я шүкір аманбыз. Не болды? Апа, не ғой? Мені баяғыда осы көп еркелетуші еді. Я? Білесіз бе? Енді қай ана баласын еркелетпейді дейсің ботамау. Тура күнде айналып толғанып отыратынсыз. Сен дегенде жаным бөлек қой, жаным Саматым-ау. Дұрыс, апа. Бірақ соны кезде мүлде қоймайды. Аузымды ашып сүйгенім, көзімді ашып көргенім сен тұңғышымсың ғой, жаным. Еркелетуді түк еркелетпейсіз. Ана екі ұлыңызды айналып толғанып отырасыз. Маған просто ауырда осындай кезде. Тұқымың жайылғыр. Сен енді соқталдай жігіт болдың ғой, айналайын. Жасың болса 40-тан асты. Отырайын енді сен сол еркелетіп. Ұят емес па, Самат-ау? Не сұят, апа? Құдай, әлі бала сияқтысың, Самат. Мен сізге еркелегім келеді. Иә. Апа, айтыңызшы, мені жақсы көресіз бол. Кім баласын жек көреді дейсің? Мен сені жек көрмеймін ғой, ботам-ау. Қарға да баласын аппағым дейді ғой. Апа, егер шын жақсы көрсеңіз бар ғой. Ана. Не ана? Ана беретіндіңізді Құралайға беріңізші. Тұқымың жайлығыр, соған бола сол жұмыстан звондап тұрсың ба, уақытыңды бөліп? Апа, пожалуйста. Баламсың деген. Өзімді сол Құралайға берейін деп отырмын. Жол соны кемес па? Иә. Басқа ештеңе өтінбеймін бұдан соң. Сол Құралайдан басқа кімге берем, Самат-ау? Құралай. Ау, апа. Жақсы, Саматжан. Жақсы. Ау, апа, болдыңыз ба сөйлесіп? Иә. Тыңдаған жоқпын мен, апа. Тыңдаған жоқпын. Кете берейін, е? Иә. Рахмет, апа. Рахмет. Ой, Алла, не деген пысық-ай, байына звондатып, пысығына қарай көр мынаның, Біз ондайдың біреуін білмеуші едік. Не деген басы қатты істейді мұналар. Алдын ала звондатып, бәрін шешіп қойған. Тоба. Заман өзгерді ма, адам өзгерді ма? Әлде бұлар іштен оқып туған ба? Алдын ала істеп жүргенін қарашай. Бір жағынан молодец, шустрый келін. Жеттік-ау осы күнге. Жеттік-ау. Жаным, абысыным. Өтте лайықтысыз ғой, құттықтаймын, жаным. Рахмет. Дұрыс, үйдің үлкені алу керек. Үйдің үлкенінде береке болмаса, ол артындағыларда береке болмайды. Дұрыс, мен келісем. Иә, құтты болсын енді. Не деймін басқа? Негізінде мен жақсы билеген едім. Иә. Ладно енді. Конкурстың барлығы осында ғой, нечестно. Адамдар барлар өтіп кетеді да осылай. Өлі! Қалай нечестно өтті? Честно өтті. Просто өздеріңнің авторитеттерің жоқта апамның алдында. Апам келді. Айналайын, балаларым-ау. Айналайын. Бұл бір тарихи сәт болайын деп тұр. Көптен бері ойлап жүредім, қашан берем деп осы. Сәті бүгін түсіп тұр. Сабақтыйне сәтімен деген осы. Шүгірген жетпейді, бұйырған кетпейді дейді. Таланттыға таласпа дейді. Дұрыс. Апа, мақалда айтпай-ақ тез зыр өткізіп жіберіп бірден жәдігерге көшсек дейді. Мақал айтатын жерін өткізіп жеріңіз апа. Қойшай осы сен. Ашуыма тимеңдер. Айтпесе бермей қоямай. Құралай апамның сөзін бөле бермесейші. Бұл деген енді тарихи сәт қой. Бұл атадан балаға, ұрпақтан ұрпаққа мұра болып келе жатырған сәт. Бұл 4-ші атадан келе жатыр. 4 атадан. 4 атадан келе жатыр ма? Иә. Анау арғы аталарың әулие болған, сол кісінікі. Ол өте бай болған. Содан бері
сендердің әкелеріңе мирас болып қалған дүние. Енді оны ары қарай жалғайтын мына айналайын Саматым. Жаным отағасы. Апа рахмет, өзіңіздің тәрбиеңіз ғой. Менің әкем білем ғой, өте жақсы адам еді ғой. Бала кезімде мені мойнынан мінгізіп алып, ары бері алып жүретін еді ғой. Мен де өскенде әкемді мойныма салып жүрем деп ойлаған болатынмын. Бірақ енді өкінішке орай әкем осы күнге жете алмады. Татука, жеңешемді мойныңызға салып бағып жүрсіз ғой. Қойшы. Апа, осы жаман балаңыз бар ғой, бір күнде тошы таяқ жейді менен. Әй, болды. Не болды сендерге? Қалжыңдап ойнап жатыр ғой. Ойнап жатыр. Енді мен сендерге сол аталарыңнан қалған жәдігерді табыстайын. Саматжан айналайын. Мындай, бер отыр. Мынау әулие атаңнан қалған бөрік ботам. Мынаны ешқашан тастамай киіп жүр. Бұл қыста жылы, жазда ыстық өтпейді, қыста суық өтпейді. Қандай күшті апа? Жарасып қалды ғой. Шашың жалбырап жүргеннен осы жақсы ғой ботам-ау. Иван Царевич болды. Апа, не ғой? Мынау не, апа? Атадан қалған бөрік не? Бүйіргінес алтын қайда, апа? Ай, қайдағы алтын, не алтын? 1 килограмм алтын. Тура арқатамыздан айнымай қалдыңыз ғой. Арғатаңды Иван Царевич болып тұр ғой. Апа, сіз әркінен басталады дедіңіз ғой. Дұрыс қой енді. Дұрыс болғанда апа, бұл бөрік қой, б деп айтпайсыз ба? Атаның бөркі мей не? Деп тұр ғой. Ой, апа, қойыңызшы. Ай, мынау. Бір әріпке ренжіп қалды ғой. Саған жарысады екен? Міне. Арғатамның қайызғағы маған қонатын болды. Ой, берекесі маған қонатын болды, апа. Бағы. Иә, бұйырған кетпейді. Ай, аналардың алтыны нес айтып отырғаны? Мен алтын берем дедім бе? Апа, көрдіңіз ба? Адам нені ойлайды, соны айтады ғой. Адам келетін зат көп қой қысын. Арматура бар, айыр бар, асық бар, көп қой айта берсін. Апай бар, ағай бар. Апа. Ай, абысының білген емші. Ай, айналайындар, тату болыңдар. Береке ынтымағы жарасқан жерге барады екен. Берекелерің мол болсын. Берекелі болыңдар. Иә, айналайын. Әй, қой келіншек, супер келіншек. Әй, қой келіншек,